21 наурызда Астанада өтетін өнер барысы сайысында Бозглемге шығатын сайып қырандардың бірі Мыңбала тарихи драмасында Сартай Батырдың рөлін сомдаған талантты актер Асылхан Төлепов. Актер тартысты жекпе-жекке Сартай Батыр деген лақап атпен шығады. Бүреден бір шаңырақтан екі адам қатысады. Сол Төлеповтердің әулетінен мен туған ағам Артур және мен. Ең қызығы бір салмақта шығамыз. Енді күні-түні тілеп жүргеніміз сол Артур екеміз кездесіп қалмасақ екен деп, кездессек финалда кездессек. Бірақ енді бірінші жекпе-жектерде кездесіп қалсақ әрине өкініш болады. Расында да Асылхан өнер барысы сайысына ағасы екеуі де қатысады. Бір қызығы бірдей салмақтағы ағайынды бауырлардың бос кілемге қарсылас болып шыға келуі де ғажап емес. Ал енді екеуміздің арамыздан кім жеңетіні белгісіз. Енді сол күнгі дайындық, сол күнгі настрой жарыс кезінде ең басты жанып кетпеу керек. Сол жарыс кезінде адамның өз бабында тұрған көрініп тұрады, қандай бабында тұрған ақылдаса отырып бір-бірімізге жол береміз. Асылханның бүгінгі жаттығуы Іле Алатауының бөктерінде өтуде. Көктөбенің басында 372 метр биіктікте көкке шаншылған телевизиялық мұнараның жолымен өрге қарай жүгіру оңай емес. Жүгірген сайын өкпен қызып, жігерін құмға айналып бара жатқандай көрінеді. Оның тәжірибесі мол, тәлімді жаттықтырушысының нұсқауымен шеберлікті шыңдап, жаттығып келе жатқанына 2 айдың жүзі болған. Күніне 2 сағаттан осы қаңтар айынан бастадық, қаңтар айының ортасынан бастап, күнделікті үзбей, тек сәрсенбі, жексенбі күні ғана демаламыз. Қалған күндері күнде жаттығу, залда 2 сағаттан. Енді жақындағанда тағы да күшейтеміз жаттығуды. Мүмкін бір күнде 2 рет болады. Жасөспірім шағында тайквандо мен кәсіби деңгейде айналысқан Асылхан кезінде халықаралық жарыстарға да қатысқан. Сондықтан ол спортшы ең алдымен өзінің қарсыласын бағалай білу керек дейді. Барлық біздің қатысушылар барлық қалыпты. Ішінен біреуін бөліп жарып айту қиын, біреу төмен, біреу жақсы деген сияқты барлығы дайындық үстінде, барлығы дайындалып жатыр. Мен өзім жастайымнан спортпен айналысқан тайквандодан. Сол кезде ең қызығы жарыстарға барғанда өзің сезіп тұрасың, мен мынаны ұтам деп тұрған кезде сол адамнан ұтыласың, өйткені мына көкіректік болады ғой бір. Жеңіл салмақта бозкілемде өнер көрсететін Асылханның айла тәсілі шалт қимылға, шапшаңдыққа негізделген. Өнер барысы! Асылхан жаттығу сәтінде өз қимылындағы ептілік пен ұшқырлықты жетілдіруде. Асылхан Төлепов енді 70-80% дайын деп ойлаймын. Әлі кішкене настрой психологический жағынан бәрі жақсы. Оқу жаттығу жиында мысалға физикалық тұрғыдан жаттығу жасадық. Енді мысалға кілемде жаттығу жасап жүрміз. Ағайлардың айтқан нұсқауларын бәрін жақсы орындауда. Ең бастысы бұл қазақтың ұлттық төл спортын насихаттау ғой. Қазақ күресін. Бұдан кейінгі біздің мақсатымыз осы қазақ күресімен біздің бауырларымыз, өсіп келе жатқан артымыздың із басып келе жатқан інілеріміз осы спортқа келіп, спортқа деген қызығушылықтары артса екен деген ниет бізде. Бұл жарысқа жанын салып дайындалып жатқан Асылханнан көрермендері зор үміт күтеді. Асылханнан жеңіс күтудеміз біз өзіміз Алматы қазақ күресі спорт клубының балуандары. Бұйырса сенімді ақтайды деп ойлаймыз. Өнер барысы турнирінде Асылхан бауырымызға сәттілік тілейміз. Асылхан алға! Рахмет!